Пандемияға қарсы қабылданған шаралар індеттің бетін қайтарғанымен бюджеттен бөлінген қаржының тиімсіз пайдаланғаны анықталды. Мемлекеттік хатшы Қырымбек Көшербаевтың төрағалымен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл мәселелері жөніндегі кезекті комиссия отырысы өтті. Індетпен күресу үшін бюджеттен ауқымды қаражат бөлінді. Бұл қаражат негізінен науқастарды емдеу мен медициналық құрал-жабықпен қамтуға және дәрігерлердің шалақысына үстемақы қосуға бағытталды. Қаржы министрлігі медицина қызметкерлеріне үстемақы төлеу барысында бірқатар заңсыздықтар орын алғанын әшкерледі.